Наурыз айынан басталған карантин режимі елімізде әлі күнге дейін созылып отыр. Вирус көбейіп, ауру жұқтырғандардың саны артып отырғанына байланысты, қай саладан алсақ та онлайн түрде жұмыс жасауға көшкен. Жаңа оқу жылына да білім ошақтары да осы бағытта жұмыс жасап, өздерінің техникалық жабдықтарын дайындауда. Жақында ғана Бөлі колледжінде болып, жаңа оқу жылына деген дайындықтармен танысып, талапкерлерді онлайн оқуға қабылдап жатқанын білдік. 70 жылға жақын тарихы бар біздің Бөрлі колледжінде. Қазіргі таңда келесі мамандықтар бойынша дайындап жатырмыз. Бұл автомобиль көлігіне қызмет көрсету және пайдалану, мұнай мен газды өңдеу, орман шаруашылығы, электрмен қамтамасыз ету және қаржы мамандықтары бойынша. Енді жоспар бойынша бірінші 42-ке 328 бала болады деп есептеп отырмыз. Бүгінгі таңда қабылдау онлайн жүріп жатыр. Онлайн жүріп жатыр және қағаз екі түрде. Онлайн түрінде екі порталы арқылы талапкерлер өздерінің несін, өтініштерін солай арқылы беріп бізге істейді. Биылғы жылдың тағы бір ерекшелігі қабылдау емтихансыз орта балмен алып жатырмыз. Орта балмен алып жатырмыз. Енді осы заманның талаптарына мына қиын жағдайға байланысты біздерде қазіргі виртуальный қабылдау комиссиясы жұмыс жасап жатыр. Ол күнделікті мысалы Zoom программасы арқылы тікелей күнделікті екі мезгіл сағат таңертеңгі 10-нан 11-ге шейін, түстен кейін сағат 16-дан 17-ге шейін болады. Одан басқа да WhatsApp программасы, Instagram, Facebook желілерінде де біздер әрқашан жаңа телефон арқылы да ақылы кеңес беріп отырамыз талапкерлерге. Жыл сайын колледжді бітірген жастар 80%-ға дейін өздерін жұмыспен қамтып, әртүрлі қызметтерге орналасады екен. Қазіргі таңда жұмысшы мамандықтарға сұраныс жоғары екен, жастар да жақсы біледі. Қыркүйектен бастап колледж онлайн оқуға көшеді деп жоспарлап отыр. Дегенмен дәстүрлі сабақтарда өткізілмекші. Барлығы да қыркүйекте қашықтан оқу арқылы бастаймыз ба деп отырмыз. Бірақ соның ішінде биылғы бірінші курстарға біздерге түскен сауықтар бойынша бірінші қыркүйектен бастап қыркүйек және қараша айларында кәдімгі дәстүрлі оқыту болады деп жасап отырмыз. Одан басқа және бітіретін курстарға да және де мына практика дейміз ғой, тәжірибелер алмасулардың бәрі де мына кәдімгі дәстүрлі жағдайда өткіземіз деп отырмыз. Неге десеңіз, ол мұғалімнің қатысуымен болу керек болып тұр. Бірінші курстар келіп колледжда өздерін үйреніп деген сияқты. Енді келем деген оқушыларға шәкіртақы бәріне тағындалады, жатақханадан орын береді. Бірақ мына карантинге байланысты қазіргі уақытта ыстық тамақпен қамтамасыз етілмейді, тек ақшасы ғана беріледі. Неге десеңіз, ана жақын контактыда болмас үшін деген әңгімемен сондай. Енді бүгінгі таңда талапкерлер документін осылай тапсырып жатыр. Бірақ кейбір қиындықтар да бар ЕГО-портал арқылы. Бірақ оның өзі бәрі реттеліп келе жатыр деп отырмыз. Осында жатыр. Мысалы жаңағы ЕГО-порталға кіре алмай, электронды мүмкіндік болмаса, келіп жаңағы карантин режимін сақтап тапсыруға болады ма? Иә, ол өзі келіп, мысалы келіп тапсыруға да болады. Колледждің өзінде қабылдау комиссиясының жанында уголок самообслуживания өзі өзі қызмет көрсету орталығы тұр. Интернетмен сол жерде мысалы ЭЦП дейміз ғой, қолдана алатын қолтаңба жаңағы электронды цифровой подписін алып сол жерден ЕГО портал арқылы тапсыруға да болады. Және қағаз түрінде де өзінің еркі бар, екі түрде тапсыруға, оның осы мына ара қашықтықты сақтай отырып тапсыруға болады. Егер сіз әлі мамандығыңызды таңдамаған болсаңыз, жұмысшы мамандықтарына қызығушылығыңыз болса, Бөрлі ауылындағы колледжге құжаттарыңызды тапсырып, студент атаныңыз. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.